Достар, сіздермен бірге Аслан. Және де Жанболат. Және Азамат. Бүгін біз челлендж орындайтын боламыз. Тек қана пистолеттерді қолданамыз. Достар, бұл қызық челлендж. Қосылған кезде видеоны жалғастырам. Міне, достар, басталуда. Бекке секіреміз. Біз осы ода алсақ, 5 лайк қосып береміз. Секіреміз. Давай, давай, жиги. Ана менікі Лиза сияқты. Мына төртінші адам кім? Форвард 5925 R дейді. Негізі автоматчикті сөндіріп тастау керек еді. Бұндай Бәрін қоспай. Адамдарды танымаймыз, кешіріңіздер кірсе. Только үш адам, не Аза 1 2 3 3 4, сосын Жанболат А және мен просто мастер. Мен USB, мен код USB тауып алдым. Ойбай, кешіріңіздер, достар, мен байқамай МПП алып қойдым. Е, бас киіп алуға болады ма? Иә. Е, 18 менікі дедің ғой, кетіңдерші. 18 алған жоқпын. Е, автомат. Е, аптечка алуға болады ғой. Болады, болады. Бәрін Екі болады, жолын броня соқсам бәрін. болады. Только мылтық болмайды. Мен пистолетімді көрсеңіздер, Ёлочка. маған айтыңыздар. Мен пистолетім жоқ болып кетті ме, не болып кетті? Мына қай жерге қойып қойдым? Мына жерге. Йо, мен пистолетім жоқ, достар, прикинь. О, Мен пистолетімді не Е, салып Форд алдым? қайда өліп қалды? Е, ол қаңырап О, Псакиде өлсе өле ма? Жанымызда қырғын адам атып жатыр ғой. Стрел. Йо, достар, мен әлі пистолетімді таба алмай жүрмін. Үстте жатқан жоқ па, Жанболат? Жоқ, барлық жерде қарап жүрмін. А, Мен магазин тауып алу керек. Е, Аслан, Достар, USB жатыр, картамызда- Аслан. USB жатыр. Оқы керек маған, оқы. Бүкіл атыс қай жерде болып жатыр, дым көріп отыр. Пистолетқа керекті заттардың бәрін алдым, бірақ пистолеттің өзін тапқан жоқпын, достар. Бір адам өлген ана жерде. Е, байқа, адам болуы да мүмкін. Ана фабриканың ішінде шығар адам. Мына екі этажкада ау деймін. Е, біреуің обрез алып алыңдар. Жақыннан да дем атады. Обрез тауып алсаңдар. О, үстіде адам бар. Міне, обрез. Иә. Ох, адам көрдім, адам көрдім. Чу-чу. Міне, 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 міне. Міне, Міне жүр. Достар, алдымызда екі адам тұр, бірақ біз оған үндемей қарап тұрамыз да қашып кетеміз, өйткені бізде пистолет жоқ әлі. Ау, адам өлтірдім, достар. Пистолет жерде жатқан. Ох, 29 зат бар. Зат бар екен. А, не, оғы бар екен. Жаман ақпан. Ох, граната алуға болады. Мхм. Жаман магазин көрген жоқсың ба? Обрез жатыр, кім алады? Жамбо, обрез алшы. Не керек емес. Жақыннан атасың сен. Ой, керек емес. Маған тек не керек? Автом пистолетім керек уже. Е, мен USB-дің орнына бір басқаша бір пистолет алатын шығармын. Ту, Е, USB мен жағым келсең. 9 ақ хп-ға кетіреді. Дигл тауып алсам бір. Біздің қасымызда Мержан деген бала отыр. Ол ініміз. Е, Азамат. Иә, иә, болды. Біздің Е, дамық қойыңдаршы, адам бар ана жерде. Мықты заттармен. е, Аза мен Е, міне, пистолет жатыр, Жамбо. Достар, көрдіңіздер ме адамды? О май гад. Қаштым, достар. Ух, хедшот, yes. Қаштым, достар. Міне, мен артымнан қуып келе жатыр, міне, көріп тұрғандарыңыз. Жамбо, сен екінші номерсің бе? Баратым. Е, Мына жерде адам жүр. Гранатамен өлтіретін шығармын. менің пистолетім емес қой. Қателесіп кеттім. Өз пистолетімді алудың орнына басқа біреуін берді. Менің пистолетім жоқ болып кеткен бе, не болып кеткен? Е, үшінші ойын, соңғысы тауып. Е, обрез кімде бар? Гранатамен өлтірсем күшті болатын еді. Г18 ала беремін жеге. Ана үйдің ішінде адам бар ма, не, Аслан? Иә, бар. О, мені атып жатыр, достар. Ой, ой. Секіріп кетті ау деймін далаға. Әне, көрдіңіздер ме? Ана жерден атып жатыр. Гранатамен атыс болып жатыр ғой мына жақта. Аза, байқа. Ешкім жоқ па? Әне тұр, достар. На! Хедшот жасап тастадым. Аслан, сен менде бақ болып тұрсың бірдеңе. Мен бақпын ғой, бақ. Автоматын оған алған жоқсың. Достар, Не істеймін? мені атып жатуда. Автоматын оған деп тұр ғой, пистолетін оған алған жоқсың. 29 болып тұр. Беш. Дигл тауып алу керек. Дигл тапсаңдар айтыңдаршы. Менде аптечка 8-қа жетіп отыр. Кетші ор, дигл таба алмай жатсақ. Жамбо, сен жақта адам жүр. Ох, менде 2 х прицел бар. На. Қайда? Йо, Асик, ол менің пистолет. Е, ала берсін де болады маған. Дигл тапқанша осыны ала тұрайын. Әркім өзіміз қандай автомат алса да. Ема, достар? Пистолет шығар. Иә, қара пистолет. Менде пистолет 83 бар. Йо, аза, сен оқталма. Бірақ ол пистолетке оқталмай жүр ғой. На. О, адам жүр. Дәл біздің қасымызда сияқты что-то. А, ана жерде бір адам тұр. Что-то машина жоқ менде. Ақ кетеді. Лутать етеді. Хедшот жасап тастаймын. Қасымызда На. көрдіңдер ма? Мына жақтан біреу атты ғой. Иә, тураслан. Ау. Мына пистолет бермеші. Е, өзімде аз, Азаматтан сұрайшы. Аза, пистолет бермеші. Мен басыма адам атты сосын беремін. Өзімде пистолет жоқ, оқ та жоқ қой, мен де бер. Сосын беремін. Ой, мына зарядка да бар. Аза, барасың ба? Мен де барамын. А, за до конца, за до конца. Өлтірдім. Өлтірдім, мен де өлтірдім. Өлтіріп кеттім, мен өлтірдім. Достар, пистолеттің оғын беріңіз. На, екінші уровень шығамын. Мен аламын. Ол жақта пистолет алу керек. Граната алу керек. Менде 112 оқ бар, прикинь. Пистолет. Е, аза, беш. Аза, беш. Біреу беремін так. 30-ын бер. Магазин беріп тұрамын. Мә, бір штук көргенде қуасың е сен. Аза, маған бір пистолет оғын бер. Мә, мә, өзімде жоқ болады ғой. Е, аза, беш маған. Достар, көлікке О. өтемін. Міне, тауып алдым, 30. О. Асик, Аза. Иә, иә, баратым, баратым. О, тупой Азамат. Қосып 25 па, бір оқ тисе болды, өлеміз ғой. Не, бір оқ тисе не? Машина отырмау керек. Иә, Жамбыл, сен пистолетін тұр, бір нәрсе. Мен осы пистолет ұнап қалды, что-то осымен жүре беретін шығармын. Что-то мен, достар, атуда. Жоқ, мен де атуды. Қай жақтан атып отыр? Мен мына ашып тастайын. Мына ашып тастайын, барамын. Қайда, Аза? Әне, көріп тұрсың ба, талдың қасында. Кеттік, за до конца атпасақ. Қай жерде, Асик? Әне, талдың артында, көрдің бе? О, көрдім, көрдім, көрдім. Криса. Аслан, келші. Дәл қасында тұрмын ғой, тупой. Қайда жоқсың? А, кеттік, үшеуміз де жауып кетейік па? Қай жақта, қай жақта? Әне, талдың артына жауып А. кетейік па? А, өлтіріп тастадым. Кеттім, құсал дейді. Е, пистолеттің оғы болса маған беріңізші, апазақ. Екі. Дай, мен онда 18 болса, бірінші оқ болса екен. Магазин. 12. Блин, кім алып алды? Мен емес, уаллахи, мен магазин алдым. Жамбо ғой. О, мен диванда Йо, кайф етіп скарды жатамын. кәдімгі қатты алғым келіп тұр. Ды-ды-ды-ды. Е, мына жақта машина бар, кеттік, ана үйге кіріп қайтамыз, адам бар сияқты ғой. Достар, мына жерде біреу өлді. Е, келіңдерші, өліп қалармын. Екі машина айдап жүр, прикинь. Кімде граната бар? Менде. Енді үстіне жіберейік. Аста адамның О, адам өлді. Адамның өліктері жатыр. Оқ, оқтар. Енді тауып. 12 оқ таптым. Кімде неше оқ бар, жеге? Аслан, ше, сковорода көрген жоқсың. Міне. Сковорода. Менде өзімде сковорода бар. Мен кеттім, атсам мына үстідегі адам. Болды. Артыңнан жүремін, өйткені менде андай 2х прицел бар. Сенде қандай, Азамат? О, ес. Білді ма? Қасы осы матч деп жатыр. Мержан келесі матчта ойнайтын болды. Зонаға қарай кеттік, жеге. Басып кетіп. Қайдасың? О, airdrop. Airdrop. Аза анда санда дұрыс айтпайды, десеңдер достар. Анда санда мынандай сөздер шығады. Аптечка ма, аптека дейді. Сумканы зомби. Не таба алсам бір тулы екінші уровень екен. Сенде Үш. анау ма 2х прицел бар екен. Иә. Мына жерде 2х прицел тұр. Білем, көрдім ғой, жаңа забордың қасындағы ма? Иә. Мына осы матчты ұтсақ, бес лайк Сковородкамен қосып қырылам. жіберіңіз. Жақыннан қырылсам. Егер де достар осы Оқ, оқ. осыны ұтсақ біз деген сіздер бізге 20 лайк жинауға уәде беріңіздер. Не, Біздер Екі Free пистолет Fire'ды шамалы алғанда- мықты ойнаймыз. Бүгін біз 2 рет ұттық. 3 матч ойнадық, екеуін ұттық. Біреуінде Wi-Fi дұрыс ұсталмай қалды. Соңып қалды. 104 оқ кімде оқ керек? Маған. Қойшы. Үй атлан саған бердің ғой, осы оқты Я, я, бердің ғой. берем, берем. Мына жақта жетір, Азаматта 17 оқ. Бер, Аза, осыны сенде бердім. неше оқ бар? 92. Менде неше оқ? 116 менде. Неше оқ? Берейін бе, Жамбо? Иә. Юсуп мықты ма не? Нормально. Е, 9 ақ хп кетірді, прикинь. Не ол? USB дигл тауып алу керек маған. Е, айтпақшы, мына жерде дигл болды ма жаңа? Жоқ болған жоқ. Қарамаппын ғой. А, Г18 ғой ол. М500. М500. О, адам, стрелкаде адам көрдім. А, иә. Airdrop. Дроннан да адам. Көрдім, көрдім, Кеттік, көрдім. кеттік. Дроннан адам жоқ, бірақ неде бар? Стрелкаде. О, екі адам. Дронда екі адам бар екен. Иә, көрдім ғой. Мына стрелкада адам таба алмай тұрмын. Ол қай жерде ана адам? Тұрған шығар мына жерде. Е, біреулер airdropта болуы да мүмкін. Аза бізге келмейді. Е, астыға түсейікші, мына талдың арттарын болуы мүмкін. Шет жақтарды қарап жүрмін. О, әне, Қайда? Көрдің бе? Нешінші? Үштің бе қайда? әне мен жағымда тұрмын ғой. Мен жақтан Аза қарашы. Әне, келе жатыр. Жоқ, сен жағында емес, менің жағымнан шет жағында жүріп отыр. Әне, көріп тұрсыңдар ма? Жоқ, қайда? Е, атлан 2х прицелмен атып тасташы. Қайда? Ана дәу үй тұр ғой, осының ішіне кіріп. А, арттан да атып отыр ғой біреу. Кім нах? А, ана екі этаждың арт жағы қасында. Иә, иә. О, әне көрдім. Екеуі ма бар сияқты что-то. Достар көмектесіңдер. Аза, Аза. Е, бір орында тұр. Достар көмектес. Бір орында тұр, Жамбыл. О, кайф, мен сковородамға тиіп отыр. Аза. Йо, мені Аслан сен ғой. Жамбо қай жақтан? Өлтіріп таста. Қай жақтан? Ах, арттан тағы біреу атып отыр. Жо, барлық жақтан жаулап алды. Жаңа ана үлкен үй бар емес пе? Сонда тұр әне тығылып. Шетінде жаңа екі этаж үй. Аза кеттік, жүгіремін мен. Енді мен рам болып отырған жоқпын. Ран, ран, ран. Кеттік, Аслан үйге тығылып қалды тез. Баратырмын, баратырмын. Қорықпаймын. Зонада ма, зонада ма? Иә, зонада. Қорықпаймын адамдардан. Йо, жаңа нені ала беру керек еді. А, брезді. Басым ұстамай қалды. Сен атып атсаң ғой, сковородаман басынан бес адам болды. Ти, ти, ти. Аттури сковородканы ұстап. Зона Зона. бір жақта болса екен, өтінемін, пожалуйста, пожалуйста, анау зона. Адам, адам, адам. Стрелка көрдіңдер ма? Жоқ, көрмей қалдық. Қай жақта? Не, мына жақта. Ой, екі этажка ма? Оң жақтарында, оң, оң, оң жақ. О, әне көрдік. Екеуі бар. Жүр иә ана жерде. Атып көрейік хедшотқа. Йо, зонаны қара. Айналып барамыз а? Мен кеттім, жүгірем, Азамат. Айналып барам. Че-то менде сияқты че-то. Ек, ол жақпен айналып ма? Сол жақпен айналам, а то О, адам бар. ана жақ Атып жатыр, қиындау. атып жатыр. Асик, абайла. Ле, Аза, сен нервыға тиіп болдың, жаным, сен қашып. Аслан, бронежилет. Йо, гроза жатыр мынада. Ох. О, достар, мен мына жақта жүрмін өзім. Асланға көмектесем. Бір оқ машина мотор. Аслан келем. Аза, бас. Ей, аптаны да 30 гроза. Аза, көмектесе алмаймын. Иә, білем, өзің ойнай. Асик, давай. Достар, немеңіздер атылсақ. Аслан, аптечка орна. Асик, қашиш. Зона ғой. Қаша бер. Достар, Достар, ұнаса лайк. Ал. Нешінші орын алдық? Тағы да төртінші орын. Нормально. Сау болыңыздар, достар, сіздермен болған мен, Аслан және Жанболат. Сосын Азамат. Сау сәлеметте болыңыздар.